Ассалаумағалейкум бауырлар, өтініш біліп жүрегенге жазыламыз, видеоның астында подписаться деген бар мені осындай, және бір ғана лайкты басамыз, аямаймыз достар, өтініш, сіз лайк басып, менің еңбегімді бағалағаныңыз, өтініш, лайк және подписацияны бір ғана басамыз. Бізде TikTok негізінде без лимитіне, бірақ сонда да бар, тарифтімізде TikTok лимитсіз емес деген, ондай жағдайда мегабайтты экономдайтын функция бар. Қазір заманда жалпы мегабайт экономдайтын сөз жоқ сияқты, бірақ сонда да таныстырып кетейін. Өз аккаунтыңызға кіресіздер, одан кейін үш нүктеге басасыздар жоғары жағында. Одан кейін міне кэш и мобильные данные деп бөлініп тұр, міне экономика трафика деген бар, экономика трафика. Аха, басасыздар болды, разреш экономик трафик болды. Енді сіз мегабайт пен мобильный данныймен отырсаңыз, онда, мобильный данныйды, ондай жоқ. Так, маған енді Wi-Fi-мен отырғасы маған керек емес, менде лимитсіз интернет, көбіңізде лимитсіз интернет болса, бұл маңызды емес, және TikTok. Трафик тегін болса, көп тарифтерде бар ондай, TikTok тегін деген онда, ол да керек емес болды. Так, егер сіз мынаны қосып қойсаңыз, видео кішкене ұзақ, кішкене могут дейді, ұзақ болуы мүмкін, және кішкене сапасы төмендеу болуы мүмкін, могут деп тұр, бірақ сапасы и так та төмен болады, себебі сіз экономик трафиканы қосып отырсыз қанша дегенмен. Құрметті достар! Осы видеоның астында TikTok туралы видеолар бар. Яғни қалай, қайда деген сияқты. TikTok-та қалай танымал болады, қалай рекке шығады деген сияқты сұрақтарға жауап таба аласыздар. Өтініш, видеоның астын көреміз және осы видеоға лайк басамыз.